Алматылық жол патрульдік полицейлерімен мына жас ер адамдармен жасалған мүлікті қол сұғушылықтың жолы кесілді. Ішкі істер департаментінің мәліметінше қылмыстық әрекет таңғы 4:30-да Алматының Алмалы ауданында жасалған. Қол сұғушылықтың нысанын етіп қаскүнемдер бауырсақ, самса және тандырынан дайындап жасайтын орынды таңдаған. Есікті бұзу арқылы бұзақылар ішіне кіріп кеткен. Қылмыстарын соңына дейін жеткізе алған жоқ. Оларға Боран 20 патрульдік экипажы кедергі етті. Туда вот зачем взломали? Внутрь не заходили? Гуляли, говоришь? Да, наверное. В такое время? Не гуляли, на арбат шли вообще. Зачем? А? Зачем? Ну, там божество, там обитаем. Әзірше ұсталғандар әрекеттерінде қылмыстың болғанын мойындамай отыр. Айтуларынша дәл сол кезде қылмыс орнынан кездейсоқ табылған көрінді. Алайда күдіктілердің бойларынан табылған заттық айғақтар мүлдем керісіншен көрсетеді. Алматының Наурызбай ауданының полициясы өзін ішкі істер органдарының қызметкері деп таныстырып, астыртын әрекет жасаған алаяқты құрықтады. Дәлірек айтқанда, аудандық ішкі істер басқармасының мәліметіне сүйенсек, ер адам Қарабайыр тәсілмен азаматтарға қымбат емес көліктерді сатып алуға көмектесетінін айтып, ақшаларын алған, сөйтіп ақырында өзі құрдымға кететін. Обещал вытащить автомобиль с аукциона. Добрый день. Не получилось вытащить. Деньги растратил. А представился от кем? Сотрудником полиции. Сколько человек там забрал денег? 15. Арбауға түскен 15 адамның ішінен 8-і полицияға ресми арыз түсірген. Тергеушілердің күдіктінің қылмыс жасау кезінде полицияның қызметтік куәлігін пайдаланғанын анықтады. Алайда ол сырт қарағанда ғана шынайын нұсқаға ұқсас келетін. Шын мәнісінде аталған құжат әлдебір қоғамдық ұйыммен берілген екен. Қылмыстық істерді тергеу жалғасуда. Мына ер адам бөтеннің баспасына заңсыз кірген жерінен ұсталды. Үйдің қожайынының айтуынша қаскүнемді үйдің мүлкісі қызықтыруы мүмкін. Шыққан жерден короче мен былай аяғына тартып алдым да. Ол мен бар екенін білмей қалдым, мен только келгенмін ғой. Ішке кіріп бара жатқан. Иә, осы кір бар жерін ұстадым да былай қаратып шықтым жерге. Алайда күдікті үйдің ішіне заңсыз кіргенін тіпті мойындағысы жоқ. Ол өзін ертеректе сол үйді жалға алып тұратындығын айтып ақталып бағады. Қазір не үшін ұсталдым? Сәл спиртный ішіп алғанмын. Содан кейін? Содан ұсталдым. Ана үйге не үшін кірмек болдың терезеден? Әлі жала жаппақ, ешқандай ол кіру не қылған жоқпын. Сол жерде квартираны мен білемін, нанимать етіп тұрғанмын. Бұрын тұрғансың? Иә. Қазір не үшін келдің? Тұрмаймын мен, вообще жоламаймын. Полицияда аталмыш факт бөтеннің мүлкісін ұрлау дерегі бойынша тіркеуге алынды. Тараптардың түсініктемелері алынды. Алматы полициясы айыппұлдарды төлемейтін жүргізушілерді анықтау бойынша арнайы рейд ұйымдастырды. Жол қозғалысы ережелері бұзушылықтары бойынша әкімшілік айыппұлдары бар жүргізушілерді дәл жол үстінде тоқтатты. Рейд барысында жол патрульдік полицейлері ағын ақпаратты жүйелі құрылғыларды пайдаланды. Данная система выявляет среди водителей, которые среди автомашин, которые не оплатили штрафы по видеофиксации, а также по административной практике. Кроме этого, данная система выявляет как угнанные машины, как подложный госномер, а также нарушившие правила дорожного движения до настоящего времени. Сот орындаушылардың мәлімдегенінде өрескел айыппұл төлемеушілердің көліктері арнайы айып тұрақтарына қойылады. Рейд ұйымдастырушылардың сөзіне қарағанда, айыппұл қарыздары бар жүргізушілер өз еркімен айыппұлды төлеуден бас тартса, оған мәжбүрлеп төлету шаралары қолға алынады. Қалалық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы жасөспірімдермен жұмыс жасау инспекторлары арасында сайыс ұйымдастырды. Салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы ювеналды полициясы қызметкерлерінің жұмысын кәсіби іскерлік қасиеттер бойынша балалармен жұмыс жасау қабілеттілігіне, олардың тәртібін, құқықтық сауатын ашудың икемділігіне, сондай-ақ полицейдің жеке қасиеттеріне қарап бағалады.
Бұл конкурстың басты мақсаты, біз осы ювеналды полиция қызметкерлерін үлгі тұта отырып, барлық мектептерде бізде осы барлық ауданның, қаламыздың 8 ауданы бар. Сол 8 ауданда әр мектептің жаңа ювеналды полиция қызметкерлері осы балалар арасында нашақорлықтың алдын алу, сонымен қатар әртүрлі зиянды әдеттерін жаңағы маскүнемдіктің, темекі шегушіліктің алдын алу бойынша әртүрлі жұмыстар жүргізеді. Конкурс проводился в трех номинациях: на лучший стенд, на лучший баннер и на лучшую работу. Я думаю, что данная работа, в данном конкурсе наши инспектора продемонстрировали свои знания, умения и как они организовывают работу именно вот среди несовершеннолетних по профилактике наркомании и алкоголизма. Осылайша ювеналды полициясының ең үздік инспекторы болып, Түрксіб ауданы бойынша әркістер басқармасының қызметкері полиция капитаны Мұсаева Гүзел танылды. Екінші орын Алатау ауданы әркістер басқармасының қызметкері полиция капитаны Тұрсынова Танаға бұйырды. Және құрметті үшінші орынға Жетісу ауданының әркістер басқармасының қызметкері полицияға лейтенанты Ефименко Людмила қол жеткізді. Сонымен қатар үздік стенд байқауы бойынша қорытынды жасалған. Бұл сайыстың жеңімпазы Наурызбай ауданының ішкі істер басқармасы ювеналды полициясы бөлімінің қызметкері полиция капитаны Қабышева Әсел атанды. Ал үздік баннер конкурсы бойынша Алмалы аудандық ішкі істер басқармасы ювеналды полициясы бөлімінің қызметкері полиция капитаны Жымбетов Асқар ең үздік жұмыспен алға шықты. Асықпа, жақындарың сені үнемі күтумен болады. Апатсыз орталық Азия, балаларыңды, өзіңді, үйіңді қорға. Алматы қаласының ішкі істер департаменті жедел басқару орталығының мәліметі бойынша өткен тәулікте қалада 151 қылмыс пен оқиғалар тіркелді. Оның 77-сі ізі суылмай ашылды. Атап айтқанда бір зорлау, 5 тоннау, 90 өзгенің мүлкін ұрлау, 20 бұзақылық. Қала бойынша 16 жол көлік оқиғасы тіркелді, 18 адам жарақаттанды.